Саламатсыз ба, әпке? Үйде ақшамды ұмытып кетіп едім, сәл басым ауырып тұр, дәріге ақша бере аласыз ба? Тек қана тиын. Бірақ мен алатын дәрім кішкене қымбаттау болып тұр, үйге барғаннан кейін лақтырып жіберемін. Бір 1500 теңгедей тұрады. Шын айтып тұрсың ба? Шын айттым, шын айттым. Алып бересіз ба кіріп өзіңіз? Мен сізге лақтырып жіберемін аптекадан кіріп. Өзім сияқты қызың бар ғой сенің. Оқисың ба, жұмыс істейсің ба? Жұмыс істеймін, просто қазір соткамды қалдырып кетіппін. Жақсы, рахмет, әпке, сізге. Әпке, бұл сізде социальный эксперимент болған. Біз осындай бір көмектесетін адамдарды іздеп жүргенбіз. Қазір не каждый человек көмектеседі. Иә. Сіздің шынайылығыңыз үшін, бізге көмектескеніңіз үшін сізге 10 000 теңгелей ақшалай сыйлық. Егер қазір сіз Золото Сабинаға тағы подписан болсаңыз, біз сізге тағы 10 000 теңге сыйлық береміз. Инстаграм. Иә, Инстаграмға. Оны қалай істейді жаным? Өзім сияқты қызым, сен сияқты қызым бар, соған. Иә, Сабина Голд дегенді естігенсіз ба? Естігенмін. Подписана емес екенсіз, мен сізге подписана қылып болып қояйын. Все, әпке, сапалы алтын бұйымдарды іздесеңіз, тоғызыншы микрорайонда Сабина магазиніне келсеңіз Иә. болады. Иә, Сабина тоғызыншы микрорайондағы, білемін. Иә, жақсы. А,